мен арасан алтынай алматы қаласының тұрғынымын жолдасым ерболат құсыманұлы қытай халық республикасы әбитан қалашығының тұрғыны жолдасым ерболат құсманұлы 2017 жылы қазақстан террорист мемлекеті террорист мемлекетке бардың деген жалған жаламен үйрену лагеріне қамалып қазірге дейін үй қамақта жолдасымның сыртқа жүріп тұруы қатты бақылауда жеке азаматтық куәлігі Ә, күн сайын егер ә, полицейлер белгілеп берген аймақтан жерден шығатын болса ә, күн сайын сол полицейлерді ә, шақырып ә, күн сайын сақшыға мәлімдеме жасап тұрады ә, ал жолдасым ерболат құсыманұлына үш жылдық визасы бар паспортын сұрап менің отбасым қазақстанда қазақстанға барам деген себепті жақыннан бері ә, өміріңе өміріңнен ә, жаныңнан тойдың ба сенің өлгің келіп жүрма, деген сияқты қытай Қалғы республикасының полицейлері звондап ә, ауылдық өкіметі түрлі қысымдар жасап басыңдағы баспанадан ә, бас тартасың бізге қағаз жазып бересің өкімет саған жиырма жеті юань көмек қаражат береді соны алу үшін сен банккеден жүз мың юань қарыз ақша аласың деген сияқты қысымдар жасап ә, менің жолдасыма тағы да жалған жалалар жапсырмақшы мен сіздерден шұғыл түрде көмек сұраймын халықаралық адам құқығын қорғайтын органдардан көмек сұраймын қытай халық республикасының гояннан қатаң түрде талап етемін біздің өз отбасымызды сұрағанымыз іздегеніміз заңға қайшы ма біз әлмисақтан бері мұсылман және қазақ болдық біздің қазақ және мұсылман болғанымыз қытай заңына қайшы ма біз қытайда ешқандай қылмыстық іс өткізбедік біз тек өзіміздің отбасымызды іздеушіміз қытай Қалғы республикасының төменгі сатысындағы қызметкерлер сатысындағы қызметкерлер заңды белчесінен басып олар өз заңдарына өздері қытай Қалғы республикасының белгілеп қойған заңдарына қаршы шығуда қытай республикасында шынайы нағыз қылмыскерлер бостандықта қытай халық республикасының төменгі сатысындағы ауылдық өкіметтегі және қыстақтағыдары қытай халық республикасының партиясын алдап қылмыскер емес адамды қылмыстығып көрсетіп отыр сол үшін біз сияқты жазықсыз қаншама жандар жаза тартты қытай халық республикасында кімнің таныс білісі жоғары лауазымды болса соның сөзі өтімді ал жай бұқараны қалай болса солай жалалай беру керек ба? қытай халық республикасының ұранында халық үшін қызмет өтейміз дейді Бұл бұның қайсысы халық үшін қызмет өтеу мен халықаралық адам құқығын қорғайтын органдардан шұғыл түрде көмек сұраймын менің жолдасым ерболат құсманұлы жазықсыз бір жылдан бері бір жарым жылдан бері өзінің отбасына құжаттары заң жүзінде бар бола тұра визасы бар бола тұра қазірге дейін бір жарым жылдан бері өз отбасына орала алмады халықаралық адам құқығын қорғайтын органдар маған көмектесулеріңізді қатаң талап етемін